Әлем жаңалықтары. Газада әр 10 минут сайын бір бала қаза болып жатыр. Бұл туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы мәлімдеді. Тедрос Гебрейесустың айтуынша, ауруханалардағы медициналық құрылғылар істен шыққан. Зардап шеккендерге шұғыл көмек көрсету мүмкін емес. Қазір аймақтағы 45 аурухананың 30-ы қызмет көрсете алмайды. Таяу шығыстағы қақтығы сәліде басылар емес. 40 күн ішінде Газа секторында 10800 адам қаза тапқан. Оның 70% әйелдер мен балалар. Қазан айынан бері аймақтағы ауруханаларға 137 рет шабуыл жасалған. Айта кетейік, әлемде Палестинаны қолдау мақсатында түрлі акциялар ұйымдастырылып жатыр. Лондонда өткен шеруге 300 мыңнан астам адам қатысқан. Олар қақтығысты бейбіт жолмен шешуге үндеп, Палестина халқына қолдау білдірді. Ал Францияда су тасқынымен күрес жалғасып жатыр. Елдің солтүстігіндегі 100-ге жоқ елді мекеннің халқы эвакуацияланды. Айта кетейік, бірнеше күн бойы толассыз жауған жауынның соңы тасқын қоласқан еді. Синоптиктер елде алдағы күндері тағы нөсер болып, су тасқыны күшеюі мүмкін деп болжап отыр. Табиғат апатының салдарынан қазір аймақтағы мектептер жұмысын тоқтатып, елді мекен тұрғындары жарықсыз қалған. Ал Испания жұрты сепаратистерге рақымшылық жасауға қарсылық білдіріп, шеруге шықты. Ұйымдастырушылардың мәліметінше ел аумағында наразылық акциясына 2 миллионға жуық халық қатысқан. Егер заң қабылданып, рақымшылық жарияланса, 4 мыңға жуық